армысыздар, аймақтың бас арнасының тікелей эфирінде жаңалықтар, студияда ақпараттар легімен Гауһар Мұса. Коронавирусқа байланысты елдегі төтінше жағдай режимі ұзартылды. Бұл туралы бүгін президент Қасым-Жомарт Тоқаев төтінше жағдай жөніндегі мемлекеттік комиссия отырысында айтты. 15-ші сәуірде төтінше жағдай режимі туралы жарлығымның мерзімі аяқталады. Төтінше жағдай режимін кем дегенде сәуірдің аяғына дейін созуға тура келетіні қазірдің өзінде түсінікті болып отыр. Біз коронавируспен аурудың шарықтау шегін әлі өткізген жоқпыз. Індетке қарсы жағдайды жеңілдетуге болмайды. Осы себепке байланысты карантин режимін елордада, Алматы мен Шымкентте және тиісті облыстарда сәуірдің аяғына дейін созуды тапсырамын. Мұның оңтайлы шешім емес екенін түсінемін. Өйткені халық көшеге шығып, қалыпты тұрмысын жалғастырғысы келеді. Бірақ карантин режимін сақтаудан, оқшауланудан басқа жол жоқ. Бұл отандық және халықаралық вирусолог мамандардың ұсынысы. Қазақстан Республикасының президенті Қасым-Жомарт Тоқаев. Арнайы әскери жиынға шақыртылғандарға ай сайын ақша төленеді. Олар 3 ай бойы 42 500 теңгеден алады. Бұл жиынның уақыты созылып, я болмаса қысқаруы мүмкін. Барлығы жергілікті атқарушы органдар шешіміне байланысты. Ал төтенше жағдайда жұмысынан айырылып қалғандар бұрынғы жұмыс орындағы жалақысын алады. Бұл туралы Қазақстан Республикасы қарулы күштері бас штабы бастығының орынбасары елордадағы орталық коммуникациялар қызметі ұйымдастырған брифингте айтты. Серік Боранбаевтың сөзінше, мен қатар әскери міндеттілердің денсаулығы күн сайын медицина қызметкерлерімен бақыланып отырады. Тіпті кейбіріне кезекті әскери шені берілуде мүмкін. Әскери борышын өтейтіндер бақылау өткізу пункттерінде тапсырмаларды орындайды. Санитарлық эпидемиологиялық жұмыстармен айналысады. Кейбірі жедел штабта жұмыс істейді. Кезектесі блокпосттармен дезинфекциялық жұмыстарда да олар бір-бірін алмастырып отырады. Айта кетейік, қазіргі кезде ел бойынша 473 адам жиындарға шақыртылған. Ал Алматы облысында 78 әскери міндеттілер күшейтілген шектеу шараларына жұмылдырылған. Қатарында 5 офицер, 15 сержант, 58 қатардағы жауынгер бар. Мына жиындарға шақырылған әскери қызметшілерге жергілікті атқарушы органдар сол келесі айдың бірінші 10 күніне дейін кешіктірмей төлейді. Ал ол күн мысалы демалысқа әлде бір мейрамға түсіп атса, оның алдына мой төлейді. Жағымды жаңалық, Алматы облысында алғаш рет коронавирустан бір адам жазылып шықты. Бүгін бұл жайында Жетісу медиа алаңында денсаулық сақтау басқармасының басшысы мәлімдеді. Бауыржан Сқақтың айтуынша, жұқпалы індеттен тәуір болған Қарасай ауданы Қырғауылда ауылының тұрғыны. 1985 жылы туған азамат 17 наурызда Меккеден Түркия мен Қырғызстан елдері арқылы Алматы қаласына келген. Науқас 20 наурыз күні коронавирус диагнозымен Қаскелең қалалық инфекциялық ауруханасына түскен. Облыс тұрғыны ауруханада 20 күн бойы емделген. 8 сәуірде оған қайта талдама жасалып, теріс нәтижесі көрсеткен. Бүгінде 35 жастағы азамат толық ем алып, үйіне шығарылды. Айта кетек, облыста жұқпалы індет жұқтырған адам саны 9, науқастардың арасында аяғы ауыр бір әйел бар. Бүгінгі күнде қалған 9 адамдарымыз емдерін ары қарай жалғастырып алып жатыр. Емдерін алғаш арасында оларды шағымдар жоқ, дене қызулары байқалмайды. Ары қарай емін жалғастырып, жақын арада тағы да жазылғандарын күтеміз. Елдегі соңғы эпидемиологиялық жағдай бойынша COVID-19 жұқтырған тағы 21 адам тіркелді. Олардың екеуі Батыс Қазақстан, екеуі Маңғыстау, 4 адам Қызылорда, 3-еуі Атырау, 4-еуі Қарағанды, 1-еуі Ақмола облыстарынан тіркелсе, ал Шымкент қаласынан 4, Нұрсұлтан қаласынан 1 адам қауіпті індет жұқтырған. Жалпы бүгінгі күнге қауіпті індетке шалдыққандар саны 802-ге жетті. Олар қажетті ем шараларын алып жатыр. 63 науқас бұл індеттен сауығып шықса, 9 адам көз жұмды. Шартарапқа шолу жасасақ, әлемде тәж тажалын бүгінгі күні 1 600 000-нан аса адам жұқтырған. Дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымының мәліметіне сүйенсек, індет 97 мыңға жуық адамның өмірін жалмаған. Ал қауіпті кеселден 360 мыңнан аса адам айығып, қатарға қосылыпты. Жер жаһанда мәліметтер тіпті минут сайын өзгеріп жатыр. Қазіргі күні COVID-19 вирусы 215 елде тіркелген. Негізгісі ақ шелі. Ал Италияда бұл індеттен қайтыс болғандар саны 18 мыңнан асты. Дерті
жұқтырғандар саны көрші Өзбекстанда 624, Қырғызстанда 298, Ресейде 11917 жағдай тіркелген. Коронавирусы екі тәулікте басатын дәрі табылды. Мұндай болжамды Австралиялық Манаш университетінің Мельбурн корольдігіндегі аурухана мамандары жасап отыр. Зертханада мамандар ивермектиннің күшін тексеру үшін жұқпалы індет инфекциясын жұқтырған клеткаға дәріні коронавирус анықталғаннан кейін 2 сағаттан соң енгізген. Нәтижесінде сынақтың бір дозасы 24 сағаттан кейін вирустық рибонуклеин қышқыл саны 93%-ға, ал екі тәуліктен кейін 99%-ға төмендеген анықталды. Ал Чехия билігі ақылды карантин жобасын қолға алды. Егер шараның тиімділігі дәлелденсе, ол бүкіл аймағында жүзеге асырылады. Жобаның жаңашылдығы қауіпті індет жұқтырғандардың GPS навигатор арқылы бақылануда. Осы арқылы алынған мәліметтер дертті жаңа жұқтырғандарды тез анықтауға мүмкіндік бермек. Мақсат – індетке шалдыққандарды тез анықтап оқшаулау. Үндістандықтар 30 жыл ішінде алғаш рет Гималай тауларын көрді. Елдің солтүстік бөлігінің тұрғындары бұл көріністі өмірінде бірінші рет көріп отыр. Сондай-ақ олар аспаннан бұған дейін көрмеген көптеген жұлдыздарды тамашалауда. Сарапшылар бұл жағдай елдегі ауа ластануының төмендеуіне байланысты дейді. Айтуларынша елде карантин енгізілгелі ауаның ластану деңгейі едәуір азайған. Ал карантиннің екінші күнінің өзінде деліде ауа ластануы 44%-ға төмендеді. Топтаманы ғалымдар ақпараттармен дайындаған Елдана Сер Байғызы, Жетісу телеарнасы. Шин Кёкушинкай каратэден әлем чемпионы Мерей Сүйінов ғаламтор желісінде тікелей эфирден шеберлік сабағын өткізді. Ол шығыс және жекпе-жек өнері бойынша үйде қандай жаттығулар жасау керектігін айтып, бірқатар әдісті тәсілді көрсетті. Мерей Сүйінов Шин Кёкушинкай каратэден әлем чемпионы атанған тұңғыш қазақ. Кейінгі жылдары шығыс жекпе-жек өнерін дәріптейтін орталық ашып бапкер болып келеді. Қазір оның 100-ге жуық шәкірті бар. Ол оқушыларымен әр аптаның 6 күнінде онлайн жүйесімен жаттығу өткізеді. Соның 6 тренировкасының 2-і ОФП болса, 2-і өте күрделі жаттығу болса, 2-і созылу, растяжка дейді, сондай жаттығу отыр. Бірақ келер бойы кішкене балаларымыз одан формаға кірген сайын кішкене нагрузканы үлкейтіп күрделі жаттығу жасаймыз. Білікті бапкер аптасына 2 рет әлеуметтік желіге шығады. Каратэ өнеріне қызыққан қала тұрғындары үшін шеберлік сабағын өткізуді дәстүрге айналдырған. Сонымен қатар ол жаттығуды бейне таспаға жазып Instagram парақшасына салады. Мұндағы мақсаты Шалғайдағы ауыл аймақ тұрғындарының да дайындықты тамашалауына мүмкіндік беру. Қазіргі таңда барлық спорт залдар жабық, сондықтан гантелер мен қол жеткізе алмаймыз. Сондықтан үйде бар құрал жабдықтармен қолданамыз. Мен қазір мына 5 литрлық сумен жасап жатырмын жаттығуды. Әрқайсыларыңыз өздеріңізге қолайлы салмақпен жұмыс істеулеріңізге болады. Бапкердің әрбір сағатын қалт жібермейтін шәкірттерінің бірі Ерасыл Нұрлан. Ол ұстазының айтқан тапсырмаларын екі етпей барынша дұрыс орындауға тырысады. Мерей Сүйіновке қарап, бой түзеп, болашақта әлем чемпионы болуды мақсат еткен. Менің каратэге қатысқаныма 1.5 жыл болды. Сансейімнің арқасында үлкен жетістіктерге жеттім. Біз онлайн режиммен оқып жүрміз. Қазір бүгін біз скакалкамен секіріп ОФП жасадық. Төтенше жағдай аяқталғанша онлайн жаттығулары жалғаса бермек. Ең бастысы спорттық бапты жоғалтпай шеберлікті шыңдай беру қажет дейді бапкер. Жарқын Нұрланұлы, Надир Хамзин, Жетісу телеарнасы. Әзірге айтар ақпаратымыз осындай, біз өздеріңізбен 20:30-да қорытынды жаңалықтарда қайтадан жүздесетін боламыз.